Түркістан облысы мәслихатының бірқатар депутаттары Сарғаштағы медресе колледждің жұмысымен танысты. Бүгінде оқу орны мыңға жуық шәкіртті тәрбиелеп отыр. 2016 жылы колледж статусы берілген бұл мекеме мемлекет тарапынан қандай көмек алады? Бітіріп шыққан түлектер сұранысқа ие ма? Алдағы қойылған жоспарлары қандай? Келесі сюжеттен көріңіз. Наурыз айында өтетін мәслихаттың кезекті сессиясында қаралатын мәселелер мен тақырыптар аясында дін істері басқармасының есебін тыңдау жоспарланған. Осы мақсатта уақытша депутаттық топ дін саласы бойынша зерделеу жұмыстарын бастады. Түркістан облысы бойынша ең үлкен әрі шалғыз медресе колледж статусын алған мекеме Сарағаш қаласында орналасқан. Зерделеу жұмыстары да дәл осы оқу орнынан басталды. Біз енді мынау өкілді орган болғаннан кейін мынау атқарушы органдарға ақшаны бөлінген қадағалау бірінші кезекте, оның орындалуын, одан кейін не жетпей жатқан жалпы кабинетте отырып емес, оны осы уақытша комиссия құрып, өздеріңізге белгілі, былтыр да солай жасағанбыз, биыл да солай жасап отырмыз. Басқармалардың қарамағындағы осындай кәсіпорындарға мемлекеттік органдарға барып көру мақсат. Сарағаш медресе колледжінде 929 студент білім алуда. Қазіргі уақытта 570 студент мемлекет грант негізінде тәлім алады. Мұндағы студенттердің 70-80% шәкіртақы алып оқиды. Мемлекет тарапынан жылда исламтану мамандығына 200-250 грант бөлінеді. Осы гранттар арқылы бітіріп шыққан түлектеріміз, яғни тиісті жалғыз осы Түркістан өңірінде қызмет етіп қоймайды, бүкіл Қазақстан Республикасының барлық өңірінде қызмет етіп келеді. Халық қалаулылары жалпы сиымдылығы 1200 орынға арналған оқу корпусын, жаттаханасын және дене шынықтыру алаңдары мен ислам орталығын, сондай-ақ ерлер мен әйелдер бөлмелерін аралап танысты. Тәлім алып жатқан студенттердің оқуы, үш мезгіл тамағы, жатақханасы Сарағаш медресесі колледж тарапынан қамтамасыз етілген. Колледж директоры Дінмұхамед Сыманов шәкірт тер сапалы да саналы білім алу үшін барлық жағдайда жасаймыз дейді. Біз келген шәкірттерге барынша сапалы білім беруге тырысамыз. Бағана жастардың тәрбиесі өте маңызды деді ғой. Өйткені қазір жастарға батыстың тәрбиесіне батырамын және де басқа да тәрбиелер әсер етіп жатыр. Сол үшін біз өзіміздің ата-бабамыз ұстанып келе жатқан тәрбиесі бар ғой. Сол тәрбиені қалыптастыруда біз үлкен барынша күш салып жатырмыз. Енді бұл медресе мен колледждің айырмашылығына келетін болсақ, бәрібір колледждің дипломы бір жоғары. Мысалы, Нұр Мұбаракқа немесе басқа да қазіргі университеттерінде дінтану мамандығына екінші курстан түсе аласыз. Кейбір мына Мысыр елдерінде тіпті біздің осы медресенің жаңағы дипломдары жаңағыдай бастауыш оқулықтарды оқытпай бірден университетке түсіп кетуге мүмкіндік береді екен. Өткен жылы колледждерде 152 студент аяқтаса, оның 90-ы мешіттерде қызмет атқаруда. Бұл ресми дерек. Дегенмен колледж студенттеріне басқа облыстардан сұраныс көп көрінеді. Мысалы, биыл бітіретін студенттерге жыл басынан бері түрлі өңірлерден имамдар келіп жұмыс істеуге ұсыныс тастап үлгерген. Отырар ауданынан сайланған облыстық мәслихат депутаты Мырзахан Манапов өз өңіріндегі имамдардың дін тұрғысындағы сұрақтарға қысылып, сауатты жауап бере алмайтынын айтты. Ешқандай сұраққа жауап бермейді, ешқандай мәселені шеше алмайды, шариғатты да толық айта алмайды. Халық былай етсе былай кетеді, былай етсе былай кетеді, екіордада бір-бірімен келіспеушілік пайда болады. Осыған білімді шәкірттеріңізді алуға бола ма? Сізден ұсыныс, дипломды мә деп бере салмай, практикаға барып көр. Мен сізге заявкада сыздым сол ауданнан. Бізде барынша бітірген шәкірттерге айтамыз. Жоқ дегенде бір-екі жыл мешітте қызмет жаса, өзің кемінде өсегінде бір ар жаққа қарай Нұр Мұбарак университетіне түсіп білім алатын болсаң, болады деп олар неғыламыз. Барынша сол қызмет жасауға әрекет жасаймыз. Биылдың өзінде 90-ға жуық шәкіртіміз қызмет жасаймын деп тұр иншалла. Енді бұл жерде бізде бағана сөзімде айтып кеттім, мынау әр облыс имамдары арнайы келіп шәкірттермен кездесіп, сол жерде қай мешіттерге, қай ауылдарға бару керек деген айтады. Өткенде мынау Орал, Өскемен облысының өкіл имамы келді, Алла разы болсын. Ермек ағамыз келіп шәкірттермен жолықты, біраз шәкірттер сол жаққа қызметке барайын деп тұр. Сол үшін жаңағыдай имамдар келетін болса, сұхбат жүргізетін болса, біздің шәкірттер барады деп сенемін иншалла. Осы тұста облыстық дін басқармасы басшысының мәліметіне тоқталайық. Облыс бойынша 1200-ге жуық имам мен ұстаздары болса, оның жартысы 2 айлық курсты оқып алғандар екен. Талдау жасадық, 1200 имамымыздың 250-ге жуық, яғни бір 18-19% ғана жоғары білімді.
47% орта колледж арнаулы бітіргендер, қалғандары арнайы курспен отырған имамдар. Медресе колледж жанындағы мешіт жылда есігін мыңдаған туристерге айқара ашады. Тіпті Сарыағаш өңірінде шетелден келетін туристер де жетерлік. Дегенмен тенді сауықтыруға, жайлы демалуға ниет етіп, сәулетті мешітті көруге келген тұрғындар мен туристердің басты проблемасы жол. Әрине, аудан әкімі бұл проблеманы біледі және қолға алған. Мердігер мекеме анықталған, қаржы бөлінген, нысан өтпелі болып саналады. Биыл сол мердігер компания осы жағы Бәйтерек көшесінен бастап, осы мына Еңкес ауылының бағдар шамына дейін жолдық орташа жөндеуден өткізіп, биыл пайдалануға беріледі деп жоспарлап отыр. Аққулар жүзген көлімен кішігірім ұйымдастырылған хайуанаттар бағымен сәулеті көз тартатын мешітімен және колледжімен ерекшеленетін жердің әрине өзіне тән проблемасы да бар екен. Ол кәріз құбырларының тартылмауы. Аудан әкімі бірлескен жұмыстар жүргізіліп жатқанына тоқталып, бұл мәселе жуық арада шешілетінін мәлімдеді. Бұл жердегі ең өзекті мәселе канализация, кәріздік жүйесін жасау керек деген мәселені көтеріп жатыр. Сол мәселе бойынша осы бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Болашақта осы мәселені шешу керекпіз. Жалпы Бендересте колледждің жайымен танысқан депутаттар дін саласындағы мәселелер алдағы уақытта комиссия отырысында егжей-тегжейлі қарастырылып, тиісті ұсыныстар жолданатындығын және мекеменің дамуына қажетті қолдау көрсететінін жеткізді. Ақерке Құдайбергенқызы, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.